Елімізде жұмыспен қамтудың кешенді жоспары бекітіледі. Орталық және жергілікті атқару органдары бірігіп, нұрлы жол бағдарламасы бойынша жүзеге асырылатын жобалардың санын нақтыламақ. Бұл туралы денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрлігінің алқа мәжілісінде Тамара Дүйсенова айтты. Жоспарды жүзеге асырудың бірінші жылында азаматтар нұрлы жол бағдарламасы аясында іске асырылатын инфрақұрылымдық жобаларға тартылмақ. Саланың жетістігін тізген ведомство басшысы жақында ғана аяқталған Саламатты Қазақстан бағдарламасы арқылы жақсы нәтижеге қол жеткізгендер айтты. Ендігі жоспар дәрігерлерді қағазбастылықтан арылтпақ. 1 сәуірден бастап медициналық ұйымдардағы барлық дәрігер компьютермен қамтылмақ. Жиынға қатысқан вице-премьер Бердібек Сапарбаев министрлікке нақты тапсырмалар жүктеді. Жалақы қарыз жөнінде әрине көп жұмыстар жасалынды. Жалақы қарыз енді азайып келе жатыр. Бірақ қазіргі таңда мынау экономикалық дағдарысқа байланысты жылдың басымен салыстырғанда осы бір айдың ішінде 2 есе өсім бар. Сондықтан менің тамақасымды сізден, осында отырған жергілікті билік өкілдерінен сұрайтын, біз бұған күнделікті қарап отырмыз деп. Жоқ, қазіргі таңда біз күнделікті талдау жасауымыз керек, бақылау жасауымыз керек. Сол кезде біз жағдайды нашарлатпаймыз.